So recently I checked out Dimash, the song SOS live performance. That was my very first Dimash song. And in the comment section, someone wrote to me the most peculiar comment. Someone wrote to me that Dimash does everything. He does every genre of music, including rock. Surely, how is the guy so talented? How is his voice so insane? And how can he be able to do every genre ever? So today I thought, before I do another reaction to Dimash, I want to know who Dimash is. I want to see Dimash when he's not singing. So we're going to check out Dimash in interview. This one has English subtitles because I know Dimash is not an English speaking, he's not an English speaking person. Hey music. 大家好，我是 Dimash。 Cool. Dimash. Yeah, he looks like a ninja. 你好，你是从什么时候发现自己在音乐方面的天赋？ Okay, so let me just pause there for a second. Someone has just said ni hao, so I'm assuming the translator is Chinese. Sorry, I'm assuming the interview is Chinese. He's asking, can you tell us when you found your musical talent? Yes, please. Армысыз, құрметті көрермендер. Енді музыкаға мен осыдан 20 жыл бұрынғы уақыттан бері кәсіби түрде мектепте балдырған аттап келген болатынмын. Бір анау айтқандай талантым бар деп қазір ауыз отырып айтпай қойын, оның бағасын беріп жатыр. Just pause there for a second. He says, I do not want to boastfully say that I have talent, but he's like the best ever. Халық өзім айтқан біраз ыңғайсыз бар. Yeah, he's very humble. Аз-маз өнерімізді көрермендерге көрсетіп, сахнаның төрінде көрермендердің көзайымына айналып жатсақ, сол біз үшін ең басты мәртебе, ең басты жеңіс. 你个人最喜欢听什么类型的音乐？ Мен енді музыка тақырыбына келгенде Nice. Okay. өзім үшін ұстанған бір қатып қалған қағидам жоқ. Әр музыканы жақсы көремін, әр бағытты Okay, жақсы I көремін. see. Барынша мейлінше әртүрлі жанрда ән салуға тырысып бағып жүрмін. Барынша мейлінше әртүрлі бағытта ән салуға тырысып бағып жүрмін. Енді өмір көре келе, өсе келе тәжірибемде молая түседі деген үміттемін. 有没有哪个歌手是你从小到大的偶像？ Майкл Джексон, Nice. Андреа Бочелли, оларды бөліп жарамаймын мен. 有哪些你很欣赏的中国歌手？最想要和谁一起合作？ Қытайда өзім сүйіп тыңдайтын әншілер өте көп. Мысалы, The band Lion. кәсіби музыкалық көзқарас бойынша қарағанда, олардың деңгейі өте жоғары. Мына әртүрлі аспаптарда ойнауы, сонысымен мені ерекше баурап алды. Орындаушылық шеберлігі мықты. Тиары, мысалы, Тияның ән айтқан кезде нағыз қазақта сен тұр мен атайын деп атайтындай деңгейде екендігіне мен ғана емес. He's such a humble guy. You'd not even think that he's so good at singing when you watch him. Мен ғана емес, жалпы рухани тұрғыдағы өзін Spiritually rich man. көрсеткен болады маған. Хан Хон, дәл солай, өте үлкен әнші, өте тамаша әнші, тамаша адам. Коколиді ұнатамын. 平时会关注欧美乐坛吗？ Yes. Тыңдаймын, әрине. Өте ұнайтын әндері де бар. Мысалы папарацци дейтін әні бар. Nice. 如今做音乐，你觉得最终 I mean, let me just put it for a second. I mean, if his idols are Michael Jackson and Celine Dion, surely also he must listen to American artists. 重要的元素是什么？ енді тың дүниелердің жарық көруіне ең басты себеп менің ойымша ол музыкалық талғам деп ойлаймын. Тек қана табиғатпен ғана келмейді. Ол үшін адам оқу керек. Көп адамдар қате пікір қалыптастырып алған. Әнші ол өте жеңіл сала деп ойлайды. Ән айту керісінше ол More complicated than mathematics. Сол себептен жақсы тың дүниелердің жарыққа шығуына көптеген факторлар бар. Ол әрине біліктілік, музыкадағы талғамы бөлек, мәдениеті бөлек болса,
адам мықты дүниені жарыққа шығарады деп ойлаймын. Мен өз басым солай ойлаймын. Сонымен қатар әрине көңіл күйді сол жазып жатқан шығарманың толқында болу керек. 你觉得中国现在和国外的音乐环境有什么不一样的地方？ мысалы мен шетелдік азамат есебінде Европада өнер көрсеттім, Америкада осы жақында телевизиялық байқауға қатысып келдім. Мысалы әр елдің мәдениеті бір-біріне ұқсамайды дегендігін 100% дәлелдеп бере аламын. Өйткені ең алдымен музыкасы бір-біріне ұқсамайды. Сонымен қатар көрермендері де бір-біріне ұқсамайды. Бір елде орындаған танымал әнің басқа елде танымал бола алмайды. Талғамға келмеуі мүмкін. Сол себептен Let me just pause there for a second. Dimash is what, 26, but he's giving off the vibe of like a very humble, sort of like musical guru. And you know, I mean, he's like super famous, but he's like very, very calm. I mean, have you seen the way like the typical rapper who is so famous acts like? It's like, yo man, you know, I'm not just saying, man. You know, it's like there's so much bravado, but Dimash is just so calm and mature. It's blowing my mind how someone can be so talented, so famous, and just be so chilled and be like so mature. And you know, he's like this old soul you just want to talk to and gain so much knowledge from. I'm digging his presence and in the interview. елдің өзіндік мәдениеті бар. Мысалы осында ең алғашқы орындаған авторлық әнім ол Battle of Memory. Осы ән саундтрек болды. Осында көптеген музыкалық премиялардың иесі атанды, бірақ дегенмен ол әнді мен басқа елдерде орындасам, кейбір елде өтуі мүмкін, кейбір елде өтпеуі мүмкін. Сол себептен сол секілді себептер бар. 我是歌手这个节目给了你最大的收获是什么？ I am singer. I am singer жобасы Oh, it's a program. Пенсеттің тегізі менің мансабымның қалыптасуына. Мысалы, Қытайдағы қаншама көрермендер мені өзіне жаңалық есебінде ашып алып. Және де But there for a second, if you know I am singer, what he's talking about that program, if you know more about it, just comment below, because I would want to. He's saying that I started getting many listeners. He started getting listeners in many foreign countries because of I am singer. So Dimash fans, the Diaz, please make sure to just leave me a lot of details about that in the comments. I'll read it so that I can understand what he's talking about. шет мемлекеттерде тыңдармандарым пайда болды. Ол бір жағынан бақ, бір жағынан менің ұстаздарым өте керемет кісілер болды. Онымен кішігірім дарынымызда бар шығар деп ойлаймын. Сол себептен бәрі өз сәтімен, Алланың қалауымен осылайынан нәтижесін беріп жатыр. 像你新专辑的一个大概。 Yes. Енді мен бұл альбомды белгілі бір I'm shocked that he does all genres. белгілі бір стильде болсын деген ниетпен жазбағам. Бұл менің ең алғашқы альбомым. Менің мына шығармашылық. How many albums does Dimash have, by the way? Маңызды сәттердің бірі. Осы альбомда басым көпшілігі неоклассика бағыты бойынша орындалған әндер. Сонымен қатар қазақтың халық әндері бар. Сонымен қатар поп жанрында да әндер бар. Барынша сапалы түрде болсын деп біраз еңбектеніп тырысып бақтым. Алыс жақын шетелдегі композиторлермен қоян-қолтық аралас жұмыстадық. Жергілікті композиторлердің туындылары бар. Мысалы, Ресейдегі Игорь Крутой ағамыздың туындылары бар. Ол кісі өте танымал композитор. Ертең әндерін тыңдап көріңіздер. Өте керемет композитор. Көресіздер. 正好对着镜头安利一下你的新专辑吧。
Құрметті ханымдар және мырзалар, ең алғашқы шыққалы жатырған альбомымды тыңдап, бағасын беріңіздер. Сіздердің көңілдеріңізден шығып, назарларыңызға іліксе, мен үшін сол үлкен жеңіс. Рахмет үлкен. 对一直支持你的粉丝群。 Құрметті мен My тыңдармандар, dear. құрметті тегірстар. Сіздерге мені осы He's such a cool guy. Қандарыңызға мың мәрте рахмет айтқым келеді. Сіздерді қатты жақсы көремін. Қазіргі таңда сахна төрінде шалқып ән айтып жүргенім сіздердің маған деген махаббаттарыңыздың, ерен еңбектеріңіздің арқасы деп білемін. Сіздерге үлкен рахмет, қатты жақсы көремін. That was so cool. 大家好，我是Dimash。 This is in Chinese. 话我就该就握我。辛苦了。 Okay. Alright, thank you so much for checking out this interview with me. First of all, this interview was uploaded. I will leave the link to this interview in the description section. I saw that it was uploaded in 2019. Yeah, so since there wasn't much musical stuff happening in 2020, I didn't mind checking out. So how many albums does Dimash have? If you know, please comment below. There was someone who told me that Dimash does opera rock or rock opera, something like that. Please leave me a link for rock opera or opera rock. I would like to hear that type of style. There were some songs that were recommended in my past reaction. I will definitely have to check those out because I really like Dimash. And I'm surprised that he said, you know, this interview is in 2019 and then he said, please check out my first album and tell me what you think. So I'd like to know how many albums he has. That one is very important. I'm going to leave that reaction over here if you didn't get to check out my reaction for Dimash, and enjoy.